Құрметті көрермен, хабарымызды соңына дейін тамашалауға шақырамыз. Бүгінгі тақырыбымызды біз ата-аналарға арнасақ деп отырмыз. Егер де сіздің балаңыз қазір мамандық таңдаудың алдында тұрса, онда Саясат Нұрбек пен Тимур Бектұр сіздерге қандай мамандықтың жойылғалы тұрғанын және де қандай мамандықтың пайда болатыны туралы толық ақпаратты айтып береді. Жігіттер, қош келдіңіздер. Ана ретінде мені мазалайтын сұрақ мынадай: 4-5 жылдан кейін менің балам мектепті бітіреді. Қандай мамандық таңдағаны дұрыс? Ол қазір біресе киберспортсмен болам дейді, біресе айтишник болам, біресе стоматолог болам дейді. Қай мамандық өте өзекті, керек мамандықтар қатарында болады? Жалпы, негізі, қазіргі эксперттердің айтуы бойынша, негізі көп ұзамай осы мамандық деген сөздің өзі ескіретін сияқты. Неге? Кейбір мамандықтардың өзін айтпағанның өзінде. Себебі мынау мамандықтардың бір қатпарлары болады екен да, оны кейде hard skills, кейде soft skills деп айтып жүр. Hard skills ол нақты белгіленген дүниелер, мысалға, әр саланың өзінің меңгеру қажет бір базовый функционалдары болады. Мысалы, айталық, кино режиссері болатын болса, ол сол кино түсіруге қатысты негізгі технологияларды меңгеру керек. Инженер программист болатын болса, сол программа жазуға арналған негізгі тілдерді меңгеру керек немесе платформаларды, фреймворктарды меңгеру керек деген секілді. Бірақ ол тек hard skills, яғни негізгі функционалды, базовый. Ол еш уақытта өзгермейді. Ол негізінен өзгермейді, негізінен Иә, ол фундаменталды базовый білім білімге сияқты ғой, иә. негізделген, иә. Бірақ соның үстінен адами қарым қатынас жасау қабілеттері қосылады да, соны soft skills деп айтып жүр. Қазір көбінесе фокус осыған қойылады көп жағдайда. Себебі hard skillsті бір базовый білімі болса, үйрету оңай деп айтылады және нақты түсінікті, оның басы бар, соңы бар, шекарасы бар деп айтылады да. Ал коммуникация, soft skills дегеннің ол бір Өзгеріске А ұшырай до Я деген ештеңесі жоқ. Мысалға, кей кезде депрессия, стресстің кезінде адам өзін басқаша ұстауы мүмкін. иә иә Өте бірнеше проект қатар келіп қалған кезде адам басқаша ұстауы мүмкін. Немесе Қазақстанда керемет маман болып жүрген адам мен шетелге кетемін, шетелге кетемін деп relocation жасаған кезде, ол басқа маман болып кетуі де ғажап емес. Себебі басқа тілдік ортаға түседі, басқа кәсіби мамандардың ортасына түседі, өзін өзі жоғалтып алуы да мүмкін. Сондықтан да жалпы мамандық бұл соңғы кезде анық білініп келе жатыр, бұл қатып қалған дүние емес екендігі, иә. Сондықтан да қазір енді, мысалға, сіз балаңыз үшін алаңдап отырсыз, иә. Енді, әрине, біз ата ана болғаннан кейін алаңдаймыз, бірақ баланың, менің ойымша, нақты қайда баратынын білмеуі бұл норма деп ойлаймын. Бұл біріншіден. Екіншіден, жалпы неше рет екен, әйтеуір бір адам баласы, негізі осы қазіргі замандағы адам баласы бірнеше мәрте өзінің мамандығын ауыстыру қажет деп санайды қазіргі мамандар, ортаға байланысты, өзі таңдаған саласына байланысты. Себебі технология күнде өзгеріп жатыр. Егер, бірақ осы жерде бір нюанс бар: егер ол өте жоғары санаттағы маман болғысы келсе. Ал егер ол қатардағы адам болғысы келсе, төмен жалақыға қанағат тұтқысы келсе, 30 жыл бойы бір жерде отыра бергенді жақсы көрсе, онда сол базовый функционалмен, базовый мамандықпен бір жерде жұмыс істей алады. Ол уже белгілі нәрсе. Қазір сонда, мысалы, қаншама мамандықтар, біз оқыған кездегі мамандықтардың жартысынан көбі жоқ болып тұр ма? Сонда мамандықтар да жойыла бере ма? Жойыла береді, иә. Жойыла береді, жаңа мамандықтар келе Яғни береді. еңбек нарығы қазір өте сондай бір қызық кезеңге кіріп жатыр. Шыныменен де мамандықтарды Бұл дамуды алдын ала болжауға болатын ба еді? Болады, болады. Болатын еді, Шыныменен, иә? иә, болып жатыр. Ондай нелер бар, сценарийлер бар. Бірақ қазіргі таңда еңбек нарығында қандай жағдай? Мінекейіңіз, біріншіден, мамандықтар өте тез ескеруге бастады. Яғни бұрын бір мамандық, негізгі мамандық, айталық, ғасырлар бойы немесе мыңжылдықтар бойы өзгермей, тек қана технологиялық бір өзінің бір жаңа технологиялар шығып, құрал саймандар өзгеріп, сол маманның қабілеттілігі арту керек еді, жаңа бір қабілеттер, жаңа дағдылары. Қазір мүлдем мамандық жойылып кетуі мүмкін. Неге десеңіздер, бірнеше Мықты сондай түбегейлі Қалай фактор. мамандық мүлдем жоғалып Өледі. кетуі? Әр кәдімгідей мамандық адам секілді өмірі бар, жастығы бар, кәрі жасы бар. Зейнетке Кәдімгідей шығады. Зейнетке де шығады да, мүлдем жойылып кетуі мүмкін. Неліктен? Біріншіден, Мысалы, иә, мысалмен айтыңдаршы, ол қалай? Иә. Мысалы, осыдан бір 30-40 жыл бұрын өзіміздің Совет Одағымызда қазақ мына Совмин министрлер кеңесіне баратын болсаңыздар, ана машинисткалар отырушы еді. Неге десеңіз, ол кезде компьютер жоқ. Компьютер жоқ, сонда әр кабинетте тұқ, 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 Қазіргі отырып секретаршалар емес пе? Секретаршалар емес, неге десеңіз, қазіргі секретаршалардың, машинисткалардың, олардың нелері көп өзгеріп кетті, рольдері өзгеріп кетті. Қазіргі ол тек қана қазір бір мәтінді теру емес, ол бүкіл кездесулерді ұйымдастырады, график кестені де жүргізеді, шайды құяды, басқа көп. Қазір былай қарасаңыз, ана мамандық өзгеріп кетті, мамандықтар да өліп жатыр. Неге десеңіз, бірінші негізгі фактор — технологиялар. Бұрын технологиялар мынандай бір үлкен өзгеріс болды. Осыдан бір 300 жыл бұрын, 200 жыл бұрын бірінші өндірістік индустриалдық революциялар басталды. Адамдардың еңбегі өзгеруге бастады, адамдардың мына саймандары өзгеруге бастады. Мына бірінші бу қозғалтқыштары шыққан жағдайда құрылыстан бастап көлік, паровоз, пароход, бәрі өзгеруге бастады. Бірақ адамның өзінің монополиясы болды. Иә, біздің табиғи монополиямыз мына ақылмен жұмыс істеген жұмыстар, сөйлеу, коммуникация құру, сіздің жұмысыңыз, біздің жұмысымыз тек қана адам жасайтын жұмыс болды. Солай ғой? Иә. Енді бір үлкен түбегейлі өзгеріс осыдан бір 15-10 жыл бұрын енгізілген жасанды интеллект. Яғни енді адамның монополиясы құрып жатыр. Көптеген жұмыстарда ақпаратпен жұмыс істейтін, ақпаратты реттейтін, ақпаратты сақтайтын, сараптайтын жұмыстарды да қазір машиналар, алгоритмдер кіргізе бастады. Сондықтан қазіргі таңда қарасаңыздар, көп, бір ғана мысал келтірейін, өндірістен бір мысал келтірейін. Бұрын мына осыдан бір 30-40 жыл бұрын ремонт жасайтын адамдар, иә, жөндейтін адамдар, бригадалар. Бірінші келеді, кез келген бір өндірістік линияда, өндірістік учаскесінде бір апат шығады, авария шығады, соны бірінші келеді адам, соны қарайды, не істеу керек, қандай не қандай бөлшектерді ауыстыру керек, сондай бір кішкентай бригада келуші еді. Қазір көптеген, мысалы, өндірістерде ондай бригада керек жоқ. Неге десеңіз, әр сол өндірістік учаскенің ішінде датчиктер тұр, телеметрия деген пәле шықты. Бүкіл ақпарат алдын ала жиналып, нақты жөндейтін адамға алдын ала диагностика келеді қазір. Ол мына біздің бүкіл машиналарымызда бұрын, мысалы, машина сынып қалса, ешқандай ақпарат жоқ, сіз тек қана аппарат. Қазір датчик шыға бастайды. Тық тық сіздің ана майыңыздың деңгейін түсіп қалды Таусылатын немесе уақыт. мынау мынауыңыз Май құйыңыз деген сосын бірінші сіз СТО-ға барғаныңызда не істейді? Компьютерға кіргізеді де, бүкіл диагностиканы жинап алады. Иә, иә. Мінекей, өзгерді жағдай. Яғни сол диагностика жасайтын қазір көп өндірістік өнеркәсіп орындарында қазір ондай жоғалып кетті, ондай маман жоқ. Мамандықтар азайып жатқан жоқ па сонда? Жоқ, ең Қалай қызық, сонда? ең қызық Мен жағдай. түсінбеймін. Соншама бәрі жаңарып жатқанда мамандықтар азайып жатқан сияқты, ал халық саны өсіп жатыр ғой, ертең бүкіл әлем жұмыссыз қалып қалмай ма? Енді қазір былай, Бәрі автоматтандырылып кетсе? Сарапшылар екі үлкен лагерьге бөлінді, екі үлкен топқа бөлінді. Бірінші топ болды, ойбай. Түсінбейтін адамға түсіндіріңіздерші енді. Бірінші топ құрыдық, өлдік, сіз айтқандай миллиардтаған адамдар жұмыссыз қалады деп сондай болжам жасап жатыр. Мысалы, Фрей және Осборн, екі атақты ғалым, Оксфорд университетінің профессорлары 2013 жылы, 2017 жылы үлкен екі толқынмен зерттеу жасаған. Бұл ана Ұлыбритания үкіметінің тапсырысы бойынша. Сонда 2030 жылы, 10 жылдан кейін дүние жүзінде 2 миллиард адам жұмыссыз қалады деп сондай болжам жасап жатыр. Яғни бұл жаһандық еңбек нарығының тәп жартысы, 50%. Олар дәлелдеп көрсетіп Иә, отыр. бүкіл статистиканы жинақтап, мінекейіңіз, автоматтандыру, Иә, мен жай роботтандыру, ғана екі қосу екі төрт жасанды деп отырмын. интеллекттің арқасында 2 миллиард адам жұмыссыз қалады деп сондай болжам жасады. Тимур, келісесің бе сондай? Иә, ол солай. Ал? Ал екінші топ ол Қай да топқа бізде, жатасың бізде, дегенім ғой. Бізде сол топ. Оптимистпін мен. Біз екінші топқа жатамыз, Тимурмен. Жақсы. Екеуіңіз Екінші бір топ жерде айтады- жұмыс жасағаннан кейін, иә? Жоқ, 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 жоқ. Екінші топ былай айтады. Иә, көп адамдар жұмыссыз қалады, бірақ жаңа технологиялар мамандықтарды құртады, өлтіреді, зейнетке шығарады, бірақ екінші жағынан да көп жаңа мүмкіндіктерді ашады, көп жаңа жұмыстарды ашады. Шынымен де біз қазір үлкен ұлттық жобаны бітіріп жатырмыз, жаңа мамандықтар атылысы, соның аясында біз бір нәрсені көзіміз жетті. Мінекей, жаңа технология келді, Өндірісте 7-8 мамандықты өлтірді, бірақ оның жанында 20-26 жаңа мамандықтарды ашты. Бірақ сол 20-25 мамандықты оқытатын оқу орындары бар ма? Ол ендігі мәселе сол болды. Ендігі Ол мәселе. түсінікті ғой, жарайды, оқ. Неге десеңіз, ол жаңа мамандықтардың, өкінішке орай, адамды сол деңгейге шығару үшін, жетілдіру үшін, оқыту үшін басқа ресурс та керек, басқа оқу бағдарламасы да керек, басқа білім деңгейі де керек, Әлде өкінішке мынау орай. зейнетке шығайын деп тұрған мамандықта жүрген адамдар өтіп кете ала ма ана лагерьға? Негізі Яғни- өте жақсы сұрақ. Оның барлығы мынау базовый компетенция деп айтады. Соның деңгейіне байланысты. Яғни біреулер, мысалға, өзінің бар білімінің бір шегінде жұмыс атқарады да. Оған ары қарай, мысалы, қай жақтан Қанша оқыт, профессор ол ары қарай, әкеліп иә, оқыт, ары қарай доктор ол, болмауы мүмкін. Иә, атқара алмайды. Ал бірақ неліктен біз үнемі жастарға акцент қоямыз, сосын жалпы мына вуздарға акцент қоямыз? Себебі ол жастар осыған бірден дайын болып келу үшін және олардың мына бұрынғы ұрпаққа қарағанда мүмкіндігі жоғарырақ. Яғни, мысалға, бұрынғы қалай деп айтайын, бумер ма, әлде анау миллениум ұрпақ деп айтамыз ба? Поколение Иә, Z. Ендігі сол поколение Z Z деп келе айтады, жатыр. иә. Иә, поколение. Оларға, мысалға, телефонды айтып түсіндірудің ешқандай қажеттілігі Жоқ, ол жоқ мен қой, иә. мысалы деймін да, мен TikTok түсіре алмаймын, бірақ балам түсіре алады. Иә, ол оған айтып та қажеті жоқ. Айтудың қажеті А жоқ. бірақ Бәрі кетіп бара жатыр біздің олар. алдымыздағы ұрпаққа Цифрлық ол абориген деген ұғым бар, иә. TikTokты түсіндірмек түгіл, ол TikTok не екенін айтып түсіндіру мүмкін емес та. Рас. Көрдіңіз бе, соның арасындағы ана gap дейді ғой, пробелді көріп тұрсыз ғой. Яғни бәрі осыған қатысты. Мына Тимурдың сөзін жалғастыра келсек, не негізгі шектеуші фактор ол цифрлық сауаттылық. Ләйлә, қараңыз. Шешуші фактор. Шешуші фактор осы. Міне, бір байқағанымыз, Сондықтан қараңыз, зейнетке шығайын деп жатқандар, зейнетке шығатын мамандықта қазір жүргендер. ең бірінші соққы қалай келеді, білесіз бе? Мына қазір болып жатқан мамандықтарға ең бірінші соққы цифрландыру тарапынан келеді. Қараңыз, міне, пандемия, карантин басталды бізде. Мына теледидарда, өкінішке орай, қандай нелер, бейнелерді көрдік? Блокпост, блокпосттың арт жағында біздің азаматтарымыз, отандастарымыз тұр: «Ой, көкелер, ашыңдар, жұмысқа бару керекпін». Сонда қараңыз, цифрлық сауаттылығы жоғары адамдар жұмысқа физикалық түрде бармаса да, бірақ цифрлық ортамда, цифрлық құралдар арқылы жұмысты жалғастыра беруге мүмкіндіктері бар. Ал физикалық түрде бір жерден басқа жерге барып, сол физикалық құрал саймандармен физикалық жұмыс орнында жұмыс істеген адамдар, басқа цифрлық сауаттылығы болмаған адамдар, өкінішке орай, көрдіңіз бе, бір сәтте, 1-2 айдың ішінде пандемия бір нәрсені көрсетті: мына цифрлық сауаттылықтың маңыздылығын. Цифрлық сауаттылық қазір сондай бір келесі шектеуші фактор болып шыға келді, негізгі шектеуші фактор. Мына қашықтан оқуға келіңіздер. Кім, қай семья цифрлық сауаттылығы жоғары, кемінде үйінде бір компьютерлары бар, ноутбуктары бар, Қазақ телекомның ба, Билайнның ба, басқа өзінің бір жақсы интернеті бар, өздері біледі, қосыла алады, балалары біледі, қосыла алады, кемінде ата анасы өздері біліп, қосып, звондасып, аха, мінекей, Зум арқылы болды, Зумды жақ жүктеп, Закачать етіп, иә, иә. жүктеп, ана 15 долларын төлеп, керек болса 40 минут несіне қосылып, бәрін тексеріп, баланы отырғызып қойып, қосып, анамен келісіп, сол Проблема жоқ болды сол ол кісілерде. Семья енді қалай болса да, енді толыққанды Иә, иә. қашықтан оқуға процесіне Дайын болды. қосыла келді. Сондықтан қазіргі таңда бірінші соққы мына цифрлық тарап, цифрландыру тарапынан келеді, цифрлық сауаттылық. Мен ана жақында мына ұлттық кеңестің отырысында и мына президентімізге сондай ұсыныс енгіздім. Қараңызшы, қызық тарихи факт: 1919 жылы 21 сәуір күні КСРО кезінде, Совет Одағында жаппай сауатсыздықпен күресу декрет қабылданды ана, министрлер кабинетінен. Ликбез деген пәле, ана тарихшылар біледі, ликвидация безграмотности, сауаттылықпен сонда бүкіл ана кішкентай ана изба читальня деген ауылдарда бірінші кішкентай бір үй қойып қояды, кітаптарды әкеледі. Мақсат Совет Одағындағы бүкіл адамдарды, ересек адамдарды оқу және жазуға үйрету. Мінекейіңіз, бір ғасыр өтті, 100 жыл өтті, 100 жылдан 101 жыл өтті, дәл осындай жағдайға келіп қалдық. Біз енді жаппай цифрлық надандықпен, цифрлық сауатсыздықпен күресуге тура келді. Неге десеңіз, өкінішке орай, Цифрлық сауатсыздық бізде төмен деңгейде. Қандай деңгейде, нақтырақ мысалы? Екі үлкен халықаралық зерттеу бар, бізге қатысқан, Қазақстан қатысқан. Бірінші 2018 жылы iSeals деген ақпараттық және компьютерлік сауаттылық зерттеуі. 14 пен 15 арасындағы жас өспірімдер қатысады, оқушылар қатысады, орта мектеп оқушылары. 14 мемлекет қатысқан, біз 14 орында тұрмыз, ең соңғы орында тұрмыз. Және де 2018 бірақ. 2018 жылы. Және де былтыр өткен мына OECD, ОЭСР деген үлкен халықаралық ұйымның тарапынан PIAAC деген, бұл ересектер мен 16 мен 65 арасындағы ересек адамдарды зерттейтін үш сауаттылықты зерттейді: оқу сауаттылығы, компьютер, ақпараттық сауаттылық, математикалық сауаттылықты. Сонда өкінішке орай біз өте төмен деңгейде тұрмыз. Және ақпараттық сауаттылық, әсіресе критикалық сыни ойлау білу қабілетінен біз біздің мына дамыған елдердің деңгейімен 2,2 жыл айырмашылығымыз бар. Яғни олар былай қарасаңыз, мысалы, мектептегі балалар ақпараттық сауаттылығы, компьютерлік сауаттылық, математикалық сауаттылық біздің оқып жатқан балалардан почти 2,5 жыл айырмашылығымыз бар. Олар 2,5 жыл алдыда болашақта, былай қарасаңыз. Иә, ең қызығы, мысалға, осы жаңағы саясат айтып отырған зерттеулердің көрсеткіші бойынша біздің елдегі, мысалға, біз осы үздік, осы білгір, жақсы оқиды деген озат оқушыларымыздың көрсеткіші жаңағы алда дамыған елдердің озат, ең нашар оқитынның көрсеткішімен бірдей болып тұр. Не. Тимур. Және ауыл мектептері жігіттер мен не қала деген мектептері, қорқынышты нәрселер өкінішке орай, айтып ең жатсыздар, жаман тағы масқара. нәрсе, бізде Шынында да. өңірлік үлкен айырмашылық бар. Бізде Ауыл өңірлік мектептері проблема мен бар. Өңірлік қала проблема, иә. мектептердің ара, мына, Осы өңірлік проблема басқа мемлекеттерде жоқ па, дамыған мемлекеттерде? Бар, бірақ бізге қарағанда ондай үлкен айырмашылық жоқ. Неге десеңіз, біздің өкінішке орай орта мектеп моделіміз элитарлық модель. Яғни біз ең мықты оқушыларды, ең мықты ұстаздарды бір 100 шақты, 200 шақты мықты мектептерде Шоғырландыру. жинаймыз. Шоғырланып. Назарбаев зияткерлік мектептер, білім инновация лицейлері, РФМШ, Мирас лицейлер, сондай бір арнайы мектептерді жинаймыз да. Ал мысалы, Финляндияны алатын болсақ, Финляндия осы үлкен зерттеулерде мен бесіктен түспейді ешқашан. Оларда эгалитарлық модель, яғни кез келген мектепте, ол қалалық мектеп болсын, аудандық Ауылдық мектеп болсын, мектеп, ауылдық мектеп бір деңгейде ұстауға тырысады. Мен мынандай қызық факт, болашақпен уақытында мен болашақты басқардым ғой, сонда біздің тұңғыш тағылымдамаларды енгізген жағдайда біздің ұстаздарымыз Финляндияға кетті бір топ. Сосын келгенде мен кездесемін олармен, не ұнады? А, жоқ, сол жақтан звондап маған бір кісі, ұстаз, Сәке дейді, сіз сенбейсіз дейді, біз бір кішкене үлкен Улу емес, Хельсинки емес, бір кішкентай бір қалашық, бір ауыл, соның бір мектебіне бардық дейді. Кірсек, мына музыкалық аспаптар сыныбы, ішінде кәдімгідей мына кәсіби гитаралар, кәсіби бүкіл аспаптар кәсіби деңгейде. Сонда жергілікті мына сол мектептің кішкентай бір өздерінің бір тобы бар екен, олар CD жазып, рок өздерінің бір тобы бар екен, соның кәдімгідей микшерлері бар, жазып. Мен көз таң қалдым дейді да, бір кіп кішкентай ауылдың деңгейдік, яғни жабдықтау деңгейі біздің ең мықты мектептердің деңгейімен Мектеп, біздің біздің облыстық музыка сондықтан театрларында ондай. Өкінішке орай, көрдіңіз бе, ең бірінші негізгі сұрақ қазіргі таңда бүкіл ата аналарға мына өздерінің де, балаларының да цифрлық сауаттылығын көтеру керек. Неге десеңіз, болашақ мамандықтар, мына келесі 5-10 жылда болған мамандықтар, кез келген мамандық болсын, кез келген салада, өндірістік, қызмет, ең үлкен фактор цифрландыру факторы. Яғни енді кез келген маманға біріншіден цифрлық сауаттылық талабы өседі. Бір екі үш қана мысал келтірейін. Мысалы, Иә, мысал, иә. мұнай және газ саласы. Мынандай бір қызық, өкінішке орай бір сондай статистика. Былтыр бітірген мұнай және газ саласындағы түлектердің үш-ақ пайызы өз мамандығы бойынша жұмыста жүр. Неге? Неге десеңіз, мұнай газ саласында автоматтандыру деңгейі қазір өте жоғары. Яғни қазір адамсыз кен орындары деген ұғым шықты. Безлюдные месторождения деген пәле орысша айтқанда, яғни мінекей үлкен кен орны мұнайды сорып жатыр, мұнайды тасымалдап жатыр. Бірақ бұрын сол үлкен өнеркәсіпте кемінде бір жарым, екі мың адам жұмыс істеген, қазір 100-150 адам соны Қызмет атқарады. Неге десеңіз, бүкіл процесстер, негізгі өндірістік процесстер автоматтандырылған. Негізгі ал оны жұмыс істейтін инженерлер енді мұнай газ инженері емес, көбінесе ақпараттық технологиялар саласындағы инженер. Неге десеңіз, ана жинаған ақпаратты олар реттейді, жинаған ақпаратты сараптайды, яғни машиналық оқыту, жасанды интеллект, мына үлкен ақпаратпен жұмыс істеген, яғни қазіргі таңда геодезия, геофизика, барлау процестерінен бастап ең соңғы мына нефтехимия, тасымалдау процестеріне дейін ақпараттық технологиялардың үлесі сұмдық қатты өсіп кетті. Тағы да бір мысал, тау кен Қалған 97%-і не істеп жүр сонда? Олар Инженер жұмыссыздар басқа армиясының Жоқ, жоқ, енді басқа толықтырады салаларға немесе басқа кетіп барады, салаға былай, кетеді, былай, саудаға бірақ сонда да кетеді. енді өз 5 жыл соған таза арнады ғой. Таза 4-5 өзінің жыл. алған мамандығы бойынша 3-ақ пайыз ғана жұмыс Жоқ, істеп. сонда сол 4-5 жыл оқып келе жатқан адамдар білмеді ме, мысалы, ол ертең 4 жылдан кейін бұл Білгенде, мамандық оған бірақ керек енді, болмай қалады немесе үміт па жаңағы 3%-ке кірем деген? Жоқ, жоқ, қараңызшы, мен бірақ Ата-аналары сөздің аузында, мысалы. Тимур, сөздің аузында, өкінішке орай, мына біздің мына жобамыздың бастаған мақсаты да сол: ата аналарда, талапкерлерде, оқушыларда, кез келген азаматты алыңыз, өзіңізді алыңыз, мені алыңыз, қарапайым, түсінікті, қолданбалы бір құрал жоқ еңбек нарығына түсіндіретін. Міне, қазір, мысалы, Қазақстанда ал сосын тағы да бір үлкен мәселе, көп ата аналар көбінесе неге қарайды? Мемлекеттік тапсырысқа қарайды, солай ғой? Иә. Мемлекет грант берсе, яғни онда тапсырыс бар шығар, онда Біледі ғой олар. сұраныс бар шығар, олар білетін шығар. Олар біледі, иә. Бірақ өкінішке орай, бұл сұраныс, тапсырыс, мемлекеттік тапсырыс, бұл қазіргі биылғы жағдайды көрсетеді. Ал сіз айтқандай, 4-5 жылда бітіріп шыққанда еңбек нарығына жағдай мүлдем ауысып кетуі мүмкін. Бізде ондай толқындар, бірнеше толқын Мен болды. онда жаңағы алдында қойған сұрағымды қайтадан қайталағым келіп Не? отыр. Болжау жасауға болар ма еді дегенде, Болады. болады дедің, Иә. жасады Және де дедің. көп елдерде А неге біз сондай болжаудың нәтижелерін неге пайдаланбаймыз десеңіз, жоспарлау барысында? Ол сол болжаудың механизмі, өкінішке орай, моделі қазіргі таңда ондай ұлттық еңбек ресурстарды болжайтын модель деген бір бізде бар, бірақ өкінішке орай, оның көкжиегі бір жыл және ұзақ мерзімді 3-ақ жыл. Ал бакалавр 4 жыл оқиды, магистратура мен анаумен 4-5 жылға созылып кетеді, 4-6 жылға дейін созылып кетеді. Сонда біздің жасаған ана қазіргі Бір жылдық не ресми ол, 4-5 ресми жылдан кейін? мемлекеттік бір еңбек министрлігі жасаған болжамы енді бір жылға ғана жетеді, 3 жылға, ары кетсе 3 жылға жетеді. А, шыққанда адам түлек нарыққа, еңбек нарығына шыққанда жағдай мүлдем өзгеріп кетуі мүмкін. Бірақ қана мысал, құрылыс мамандары, есіңізде болса, 2000-жылдардың бас, екінші жартысында құрылыс басталды. Ойбай, қанша ақша, неше түрлі. Бұл құрылыс не болып кетті ғой, бум болып кетті ғой. Көп балаларды сонда берді сол ана ПГС деген өндірістік құрылыс, архитектура, мүсін нелеріне. 2008 жылы, есіңізде болса, азиаттық дағдарыс келді де перді де, қанша тұрып қалды ана стройкалар, тұрды, далиліктер шықты, быт шыт, қанша соттады аналар, түріктер қашып, бір пәле қашып, анау соттап кетті, мынау сотталып кетті. Сонда толқынмен аналар төгілді, шықты 2009, 2010 жылдары инженерлер, құрылысшылар, бірақ еңбек нарығында жағдай мүлдем өзгеріп кетті. Сондықтан осындай бір 5-6 толқын осындай болды біздің тарихымызда. Сондықтан қазіргі таңда келесі 5, кемінде 10 жылда еңбек нарығы қалай өзгереді, қандай жаңа мамандықтар шығады, қай мамандықтар өзгереді, сондай бір үлкен жобаны біз қазір бітіріп жатырмыз, жаңа мамандықтар атласы. А кішкене ақпаратпен бөлісе аласыздар ма осы Иә. аяқтап Бұл жерде жатқан мынандай болжамдарыңыз туралы? мәселе Енді бұл бар. мен бір Жалпы, құпия дүниені иә, сұрап отқан жоқ шығармын, кішкене де болса. Құпия емес. Көп адамдар мен дайын отырсын, шынында да. Толықтырып кетейін. Жалпы мамандық таңдау немесе еңбек нарығы деген кезде ол бір жақты процесс емес, яғни тек қана мемлекет қандай да бір жоспарды жасап, жаңағы ата аналар немесе мамандық таңдайтын жастар соған аузын ашып қарап отыру керек деген сөз жоқ негізі. Немесе ата аналар немесе жаңағы мамандық таңдайтын жастар өзі бірдеңе таңдап алып, бірақ мемлекет Әрине. Қандай мамандықтар пайда болады? Яғни мен, мысалы, білмейді екенмін, түсінбеймін. Мысалы, биолог сна деген мамандық пайда болуы мүмкін бе? Яғни осы мамандық таңдау, сосын еңбек нарығы жағынан келгенде Бұл мемлекет тарапынан ол жоғарғы білім беру орталықтарында берілетін мамандықтарға негізі тапсырыс беруші болып роль атқарады. Сосын еңбек нарығына негізгі жаңағы басқаруын жүргізеді, иә, мемлекет немесе министрліктер. Осы орайда Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі, мына Саясат Нұрбек мырзалар бастаған жаңа мамандықтар атласы жобасы атқарылып жатыр. Бұл сол мемлекет тарапынан қолға алынатын іс. Және дер кезінде қолға алынды деп есептейміз. Бұл экономиканың негізгі 9 саласы бар. Мұнай және газ, тау-кен, туризм, IT, тағы ауыл шаруашылық деген секілді. Тағы сол сияқты салаларда қандай мамандықтар қазір ескіріп келе жатыр, қай мамандық зейнетке шықты, қандай жаңа мамандықтар пайда болады жақын 5-10 жылда. Соларға форсайт сессиялар арқылы үлкен зерттеу жасап, мына Еңбек министрлігі, сосын Білім министрлігі арқылы сол біртіндеп жоғарғы оқу орындарға мамандықтардың тізімін түсіреді. Иә, бұл мемлекет тарапынан жасалып жатқан істің бірі. Ал төменгі жақтан, яғни жалпы халықтың тарапынан, оған біздер кәсіби бағдар, оқушылардың профориентациясы, олардың қабілеті мен таланттарын анықтау деген жақтан келіп жатырмыз. Бұған қатысты Еду навигатор деп аталатын проект жасап жатырмыз. Демек, түсінік мынандай. Яғни мемлекет те өзінің болашақ еңбек нарығын зерттеп білуі керек және оған өзінің халқын дайындап білу қажет. Яғни осындай осындай жаңа мамандықтар арқылы. Тиісінше халық та немесе болашақ еңбек нарығының армиясы да соған өз деңгейінде дайын болу керек. Өз деңгейінде дегеніміз өзінің қабілеті мен талантының деңгейінде. Яғни негізі ол керемет художник болу керек еді, бірақ әке шешесінің айтуымен мұнайшы болып кетті. Тиісінше ол әрине жаңағы 3% жұмысқа тұрған мұнайшылардың тізімінде болмайды. Болмайды. Көрдіңіз ғой? Сондықтан бұл жан жақты күрделі процесс. Мен тағы да бір нәрсені қосып кеткім келеді осы жерде. Жойылып кететін аяқ асты, болмаса аяқ асты пайда болатын мамандықтар. Ондай Қандай да иә, Енді қараңыз, пандемия өкінішке орай мына болып жатқан өзгерісті қазір итеріп жіберді алдыға, тездетіп жіберді. Иә, Яғни жылдамдатты. цифрландыру қарасаңыздар, өте мына осыдан 2 жыл бұрын өзіміздің өмірімізді салыстырып көріңізші Қазақстандағы. Ол кезде Каспи Голд енді шыққан да жоқ, екі мың он тоғыз. Яндекс, енді Глово, Вольт. Қазір қарасаңыздар, біздің өміріміз осы соңғы 2 жылдың өзінде қалай өзгеріп кетті. Цифрландыру толыққанды біздің өмірімізге кіріп жатыр. Қалада Қазір тұратындардың барлығы меңгеріп алды бірақ. Ақшаны аудару деген, қараңызшы, бір секунд Бір бұрын секунд. Ақшаны аудару деген кәдімгідей бір қиын бір процесс. Қазір міне қараңызшы, бір секундтың ішінде ақшаны алып отырсың. Бір бір секундтың ғана ішінде. Клик. Мына Каспийдің IPO шыққанын көріп отырсыздар, алты жарым миллиард доллар, ең үлкен, ең бірінші тұңғыш технологиялық ана юникорн дейді ғой, единорог компаниямыз Каспи болып шыға келді. Банк саласында. Миллиардерларымыз пайда Сондықтан болды. мен 5 саланы айтушы едім қазір. Мына осы процесс келесі 2-3 жылда қазір жылдамданады. Бірінші, әрине, цифрландыру, ақпараттық технологиялар саласы. Ақпараттық технологиялар мамандары, саласындағы мамандар қазір ең үлкен талапқа, ең үлкен сұранысқа ие болады. Біріншіден, қазіргі таңда бүкіл мына Каспийдің өзі, олардың негізгі сұраныс ол ақпарат. Сізден ақпаратты көп алады және сізге жекешелендірілген қызметтерді көрсете алады. Мысалы, Каспийға баратын болсаңыздар, бұл Каспийдің жарнамасы емес, бірақ бұлар Түсінікті, өте иә, иә. ең бірінші осыны Ең бірінші толыққанды соны, түсінген иә, солар иә, болған. түсініп алғашқы. Сіз Каспийға несие алуға барсаңыздар, сіз туралы қандай ақпарат бар, желіде, соның бәрін сорып алады да Каспийдің алгоритмдері. Сіздің, мысалы, мен барып несие сұрайтын Big болсам, data. Саясат Нұрбек осыншама осындай жұмыс істейді, жалақысы осыншама, осыншама, Қанша рет Каспий арқылы зейнетақыда осылай, осылай, уақытында кредит алған, қайтарған, Қайтарған, ана скоринг деген пәле бар. Сол, Қандай тауар сатып алды Каспийдан? Каспийдің қызметке, Каспийден емес, бүкіл қай жерде менің бір ізім бар, цифрлық ізім бар, соның бәрін жинап алады да, скоринг арқылы Каспийдің қызметкеріне шақ деп беріп қояды. Тоқсан жеті нүкте бүтін оннан бес пайыз мына кісі қайтарады сізге несиені. Ол ойланудың қажеті жоқ, керек бес саясатқа минуттың сұрақ ішінде, қоюдың бес, қажеті жоқ. бірнеше минуттың ішінде маған шешім қабылдады да бере салады. Иә, иә, иә. Сондықтан Ақпаратпен жұмыс істейтін мамандар, қазір мына дата инженер деген жаңа ұғым пайда болды және data science деген өз бетімен үлкен сала пайда болды. Ақпаратты реттейтін, ақпаратты сақтайтын, ақпаратты болжамдайтын, сараптайтын дата инженерлер, мына машиналық оқыту деген. Неге десеңіз, ақпараттың көлемі соншалықты көп, Иә, адамның миына иә. сыймайды, адамның ондай қабілеті жоқ. Мен айтамын да, соны, сол қандай сервер соның барлығын сыйғызады? Бізде сабақ болған big data деген. Сондықтан қазіргі таңда мына жасанды интеллект пен машиналық оқытумен істеген инженерлер келесі 3-5 жылда ең үлкен сұранысқа ие болды. Қазірдің өзінде Ең байлар солар болады ғой. Ең байлар солар болады. Сондықтан ең үлкен компаниялардың басында қазір қарасаңыздар, Netflixтен бастап сол дата инженерлер тұр. Неге десеңіз, ақпараттың, бұрын ғана есіңізде бір тезис болды ғой, кім ақпараттың иесі, Иә, сол сол әлемнің әлемді әлемнің иесі билейді, билейді иә, деген. И жоқ, қазір ол тезис өзгерді. Ақпарат соншалықты көп, енді кімнің қолында сол ақпаратты сараптайтын құралдары бар, құрал бар. Сол әлемнің иесі болады. Сондықтан мына Енді оған кім үйретеді бізді? Бізде бес ақ қана жоғары оқу орны бар қазір. Сулейман Демирел университеті, КБТУ, Қазақ британдық университет, Назарбаев университет, МУИТ, халықаралық IT университеті Алматыдағы және Астанада ашылған Астана халықаралық IT университеті. Яғни дәл осы айтылған мамандықтарға. Дәл осы мамандықтар. Екінші ақпарат Оқытушылар қайдан? Жарайды. Енді жоқ, жаман емес. Осы Жоқ. бес осы Оқытушылар қайдан? Енді Шетелдіктер ме? Назарбаев университетте, КБТУ, СДУ, мына және IT университетте шетелден келген оқытушылар бар. Сондықтан осы мен айтып кеткен бес университет қазіргі таңда енді бәсекеге қабілетті бір деңгейде осындай осы салада дайындайды. Неге бәсекеге қабілетті деп айтып жатырмын? Неге десеңіз, осы жоғары оқу орындарының түлектері шетелдік компанияларға Еркін жұмысқа тұра еркін жұмысқа, Гуглдан бастап. Жұмыссыз қалмайтындар ғой, былайша Жұмыссыз айтқанда. мүлдем қалмайды. Жақсы, біреуін түсіндік. Ары қарай Екінші, кеттік. екінші ақпараттық қауіпсіздік. Мына басында мына Тимур айтып кетті ғой. Неге десеңіз, ақпараттық Кибербезопасность. Кибербезопасность, cyber security деген пәле. Қазір осы салада қарасаңыздар, күнде бір пәле Бір шығады. жаңалық шығып Күнде жатыр. бір жаңалық шығып жатыр. Ана жақтан ұрлап кетті. Взлом өте Мына көп. ана мені кеше ғана маған Инстаграмда мен бір пост жазғам. Бір ресейлік WhatsAppтан, ресейлік бір нөмірді маған келді, кешіріңіздер, бәрі дұрыс жасалған, мен алданып кетуші едім бар ғой. Осылай да Не осылай, болды? сіз Инстаграмның қағидаттарын бұзып, осылай да осылай, осы сілтеме арқылы кіріп, Бітті, иә. петиция жазыңыздар. Сонда ғана мен түсініп, так, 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 келмейді. Ссылкаға Инстаграмға кірсең, біттің. Инстаграмға жазып жібердім, тық тық, иә, олар кешіріңіздер, осылай қазір көп көбейіп кетті, байқап жүріңіздер, сақ болыңыздар. Қазіргі таңда ақпараттық сақтау, ақпараттық қауіпсіздік саласында үлкен сұраныс болады, сұмдық үлкен сұраныс. Сондықтан бұл жерде бірнеше мамандық шығады нарыққа. Енді мына шифрландыру, ол басқа. Міне қазір жеке ақпараттық сақтандыру аудиторы деген бір мамандық шығады. Енді қараңыз, ақпарат өте көп, инфрақұрылым жеткіліксіз. Қазіргі таңда инфрақұрылым мәселелері, инфрақұрылым, мына коммуникация саласындағы инфрақұрылым инженерлері өте үлкен сұранысқа ие болады. Мінекей, мына ағаштан оқытудың өзі қалай перді бізге, байланыс естілмей қалады, үзіліп қалады, серверлер сыймай қалады, ана жақта мынау жанып қояды, мына жақта мына. Қазір мына, мысалы, Илон Маск Starlink деген жаңа жүйені енгізіп жатыр. Мына жер серіктерді 60 мыңын қашан орбитаға шығарып, бүкіл Дүниежүзін дүниеге Wi-Fi-мен бүткіл қамтамасыз ету. қамтамасыз ету. Сондай бір көзге Ол алды. мүмкін ба? Мүмкін. Мүмкін болғанда, мінекей, қазір мына қазір тестілеп 100 мегабитке үзілмейтін кәдімгідей мына оңтүстік, солтүстік Америкада толыққанды беріп жатыр қызметтерін. Ақырындап, ақырындап 2021 жылға дейін ақырындап бәрін жабдықтаймыз деген сондай. Сондықтан мына коммуникация саласында инфрақұрылымдық инженерлер келесі 5-10 жылда үлкен сұранысқа ие болады. Осыны ұмытпаңыздар. Бізде мына Сатпаев университеті, бұрынғы политех, сол КБТУ, СДУ, Қарағанды мемлекеттік, Қарағанды техникалық мемлекеттік университеттер жаман емес деңгейлері мысалы. Тағы да бір екі үш, бір тез тез екі үш саланы айтып кетейін. Ұстаздық, педагогикалық сала. Мен Өкінішке соны білейін деп отыр едім. Өкінішке орай. Мұғалімдер не істейді? Жоқ, мұғалімдердің қазір рөлі де, маңыздылығы да, тапқан жалақылар да сұмдық өседі. Неге? Неге десеңіз, үлкен дефицит, тапшылық. Қазіргі таңда 1,5 миллиард оқушыға үлкен тапшылық жетпей жатыр. Кемінде 1,5 миллион ұстаз жетпей жатыр дүние жүзінде. Және де қазіргі таңда ұстаздарға, ұстаздыққа жаңа талаптар қойылды. Мына цифрлық дүние жаңа талаптар қойды. Біріншіден, сол цифрлық сауаттылыққа, мазмұнға, енді әсіресе педагогика саласында бір қатар жаңа мамандықтар пайда бола бастады. Неге десеңіз, енді тек қана ұстаз бұрын өзінің мазмұнын дайындайды, ұлттық стандартқа сай бір ана Иә, иә, презентацияларын, иә, бір, иә, бір иә. нелердің раздатка сын дайындап, дәріс өткізеді. Енді, өкінішке орай, ұстаздың беріп жатқан мазмұны мүлдем басқа талаптар қойылды. Неге десеңіз, цифрлық ортамға Соның шыққан бәрін бала жасайды ғой қазір. Жоқ, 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 жоқ. Жоқ, жаңағы мен айтып жатқан. Ал енді цифрлық ортамға шыққан жағдайда, өкінішке орай, ұстаздың мазмұны енді үлкен индустриялардың мазмұнымен тура. Енді сіз неден шықтыңыз ғой? Сіз, мысалы, бұрын авторлық бір бағдарламамен шығасыз, енді қалай болса да, сіз өзіңіздің аудиторияңыз бар, былай шыға. Енді қазір Тик Ток бар, кез келген адам журналист, кез келген адам өзінің мазмұнын Каналын жасайды, аша контент алады, жасайды. иә, иә. Кез келген адам Нетфликстен Бәрі бастап өзі жұлдыз бола береді. Инстаграм. Қазір былай қарасаңыз, авторлық бағдарлама деген мына бұл азаматтық журналистика деген бір феномен шықты ғой. Салалы Сондықтан журналистика. сіздің мазмұныңыз, былай қарасаңыз, енді миллиардтаған адамдардың мазмұнымен бәсекеге тура келеді. Ұстаздықта дәл сондай жағдай. Сондықтан ұстаздықта қазір бірнеше, педагогикада бірнеше мамандықтар, мысалы, игротехника, игропрактика деген өз бетімен үлкен бір ғалымға айналды. Енді кез келген мазмұнға, білім мазмұнына сіз ойын элементтерін қосуыңыз керек. Неге десеңіз, ойын арқылы баланы қызықтыра аласыз. Енді соларға дәріс бере алатын ұстаздар бар ма сондай? Бар. Ұстазды Бар. оқытады. Сондықтан ұстаздыққа бұл еш мына жақында, келесі енді кемінде 5-10 жылда құрымайтын, өлмейтін мамандық. Сұраныс өсіп келе жатыр. Қазір қарасаңыздар, ұстаздардың жалақылары да жаман емес. Және жалпы дүние жүзінде көп мемлекеттердің, үкіметтердің көздері жетті: ойбой, қашықтан оқытуға жаппай көшу барысында ұстаздың негізгі рөлі ұстаз екен да. Және ұстаздар аз екен, ұстаздардың жалақылары төмен екен, ұстаздардың цифрлық сауаттылығы төмен екен. Енді көп инвестициялар осы салаға басталды. Қарасаңыздар, біз енді IT салада жүрміз ғой Тимурмен. Ең көп инвестициялар қазір ол мына EdTech деген ұғым бар, Education Technology, білім саласындағы технологиялар. Ең қазір бай компаниялар мына WebKit деген, мысалы, Қытайдың несі, бірнеше миллиард, миллиардтаған ақшаны құйып жатыр білім саласына. Неге десеңіздер, адамдарды жаппай бір саладан басқа салаға көшіру үшін, жаңа мамандықтарды оқыту үшін жаңа білім принциптеріне көшуіміз керек. Бұрынғы білім принциптері жұмыс істемей жатыр. Педагогикалық дизайн саласында жаңа мамандар пайда болады, контент жасайтын жаңа мамандықтар пайда болады. Мысалы, мына онлайн курстарды жасайтын енді жай ұстаз, жай ұстаздың шамасы жетпейді, конструкторлар пайда болады, онлайн курстардың конструкторлары. Бізде Қазақстанда, мысалы, бірең сараң өте аз. Бізбен мына Эрик Сотла деген бір Эстонияда келген маман жұмыс істеді бізде, қазір Алматыға көшіп кетті. Мысалы, бір 10 шақты, 20 шақты ондай өте аз. Сондықтан бұл өте үлкен Сұранысқа ие болады, иә? Сұранысқа ие болады. Мен бір қазір төртеуін естідім. Тимур, сен қазір жойылып кетеді ау деген мамандықтарды айтшы. Жойылып Жоқ, кетеді. қазір, иә, бітті, осы 1-2 жылда. Біз енді қазір бір 4-5 жылға болжам жасадық, иә, шамамен? Иә. Әлде бір 10 жылға ма? 5-10 жылға. 5-10 жылға. Және Біз қазір бір төрт мамандықты атадық қой деймін. Көбісі енді кибербезопасность, жаңағы айтқан Енді көп ақпарат. Мен айта беруге болады, Өте бірақ көп бірақ екен, мына бірақ- мысалы, мына біліммен, ақпаратпен жұмыс істейтін, Сол салаға оның ішінде тиесілі. машиналарға оқыту инженерлер, Иә, иә, иә. жасанды интеллектпен жұмыс істеген инженерлер, мысалы, мына серверлардың архитектурасын жасайтын инженерлер. Олар мына Ондай да пайда серверді болады. алдын ала сіз жоспарлауыңыз керек: оның архитектурасы қандай болады, қандай контент сақталады, контентті қалай жеткізесіз. Ол сосын ақылды желілер болу керек. Мысалы, контент көп болып қалған жағдайда CDN деген пәле бар, Content Delivery Network. Мысалы, YouTube'тың көп адамдар бір видеоны қарап қойса, қарап отырса, ол видеоны сіз басқа жерде сол соларға жақынырақ сақтап қойып, тез тез беріп тұруыңыз керек. Ал бәрі сол бір контентке сұраныс, ол сұмдық. Ондай үлкен өз бетімен қазір инженерлік детальдар көп. Оның ішінде кемінде бір 10 шақты, 15 шақты әр салада, әр бағыт бойынша. Демек, жойылып жатқан мамандық көп пе, әлде пайда болып жатқан мамандық көп пе? Қандай да бір не айта Жоқ, аламыз ба бұл жерде болжам? Осындай бір жаңағы нөл мен бірдің арасындағы секілді нақты шекара жоқ Бол та. жоқ, иә, ондай, иә, иә. Бір жағынан Мысалға, қиын, мысалға, иә. журналистика деген мамандық жойылады жоқ деп айтуға болады. Әрине. Иә, бірақ журналистика онымен жоқ болып кетпейді ғой. Журналист деген маман- Негізі қалады, иә. Яғни оның негізгі Принциптері қалады. Принципі не? Ол ақпарат жеткізу болса, оны енді қалай жеткізу керек? Онлайн жеткізу керек пе, офлайн жеткізу керек пе? Бәлкім, конвергентті журналистика Қажет болар, бәлкім, мультимедиялы журналистика қажет болар, иә, бәлкім, тикток журналистика пайда болатын шығар. Сіз Иә, иә. Яғни мысалға, осыдан бір 2-3 жыл бұрын осындай мынандай мамандықтар жойылады деп педагогтарды, журналистерді, аудармашыларды, юристтерді, бухгалтерлерді айтып шықты да. Бірақ мен онымен бұндай парадигмамен түбегейлі келіспеймін, себебі ол әуелден базасы бар мамандықтар. Жаңа өзің айтқандай, Иә, басындағыдай, иә. Сондықтан ол түбегейлі жойылып кетпейді, бірақ компетенті жоғары адамдар үшін басқа қырынан ашылады. Мысалға, қатардағы бір жай аудармашы үшін, иә, аудармашы мамандығы жойылады, себебі сізде Google Translate бар. Себебі сіз Skype арқылы, мына, мысалға, Саясат шетелдік азамат болатын болса, екеуміз скайппен сөйлесіп отыратын болсақ, Skype оны тікелей аударатын функциясы бар. Сосын анау Google AirPods ба екен, Google бір наушник шығарды. Сіз құлағыңызға кәдімгі наушник салып тұрасыз, сізге испан тілінде немесе жапон тілінде сөйлеп жатса, жаңағы наушник автоматты түрде Google Translate арқылы сізге аударып тұрады. Тиісінше, базалық деңгейдегі аудармашылардың кастасы Қажеттілігі жойылады азаяды, деген иә, сөз. Бірақ ол деген сөз мемлекеттік, халықаралық деңгейдегі жиындарда президенттің қасындағы аудармашы жойылып кетеді деген сөз емес, көрдіңіз ғой. А бірақ ол президенттің жанындағы ілеспе аудармашының кәсіби қабілеті өте жоғары, көрдіңіз ғой. Сондықтан Бірақ оның бәсекеге не болу керек? Иә, бәсеке өте қабілетті Иә, болады. қабілетті болу Сондықтан керек. жалпы саясаттың манадан бері айтып отырғаны: бұл цифрлық заман болғаннан кейін барлық мәселе цифрлық қабілеттерге келіп тіреледі де. Себебі цифрлық технология негізгі базовый функционалдың барлығын алып қойып жатыр автоматизация арқылы, роботизация арқылы. Мысалға, жақында анау Жетісай ауданының баспасөз хатшысы, бір Фейсбуктегі досымыз, бір жаңағы нені көрсетті, автоматты мақта жинайтын да. Ол, әрине, бұл соңғы технологияның жетістігі деп айта алмаймыз, бұған дейін де бар. Бірақ біздің елімізде енді жаңағы мақтаны қолмен жинайтын, көрші елден шақыратын гастарбайтерлер азайып жатыр деген сөз. Оның орнына автомат келіп жатыр. Осылай біртіндеп, біртіндеп жойылады. Бірақ есесіне оның орнына жаңағы базовый компетенциядан жоғары, біліктілігі жоғары адам. Бірақ меніңше, сіз нақты мамандықтарды сұрап отырсыздар, сондықтан мен нақты айтайын. Мысалы, кассирлер. Қарасаңыздар, қазір мына Каспи Голдтың өзі қалай өзгертіп жүрді өмірімізді. Бұрын барып, бір жерге Бірақ рас, төлеп. шетелде, мысалы, кассирлар жоқ қой, айтпақшы. Жоқ. Бәрі автоматтан, өзің өткізесің, өзің төлейсің, ары қарай Қазір қарасаңыздар, пакетіңе салып бұрын береді, алып кете бересің. өте аз қалды, көп, көп жерлерде қалған да жоқ кассирлер. Қазір Кассирлер жойылып төлемдерді кетті, иә, мысалға, мына ана автоматтардың өздері қалай өзгертіп жіберді өмірімізді. Бірақ немесе кондукторды айтуға болады, иә. Бұрын кондукторлар Кондуктор, болатын иә, еді. иә иә Қазір енді Мына барлығы қараңыз. QR кодпен. Мына ортада тұрған адамдар бір нәрсені бір адамнан алып, басқа бір жүйеге жүктеп немесе бір жерден алып, басқа біреуге беру. Тасымалдаушы адамдардың бәрі жойылды. Тасымалдаушы, ара, мына ортада тұрған адамдардың сол функциясы жойылып жатыр да негізгі. Неге десеңіз, цифрлық технологияның негізгі функциясы — мына ортадағы адамды жою. Қарашы, ортадағы Посредникті жою. адамдардың жасын алайықшы. Олар кімдер? Учетчиктар, складовщиктар, кітапханашылардың өзі. Мысалы, кітап бұрын, қазір автоматтандырылған кітапханалар өте көп. Мына мен 2004 жылы, менің әйелім Голландияда оқыды, сіздің ана балаңыз қалаған. Сонда мен Ляйден деген университеті мен барғам. Мен де оқып жатқанмын Италияда, ол неде. Сосын мен кітапханаға барғам. Кім, әйелім кірді де, кіргенде жоқ, кітапхананың ішіне мынандай бір жәшік тұр, жәшіктің ішіне кітапты лақтыра салды да, ана өзінің ID карточкасымен тыңқ деп, болды, кітапты тапсырдым. Сонда мен: «Кітапты қалай аласың?» «Интернеттен жазып қоямын», — дейді. Дайындап қояды белгілі бір- Университеттің кіре берісінде дайындап қояды. Мысалы, Шолпан Шымшиковаға сіздің кітабыңыз берген, тапсырыс аламын да. Сонымен айтамын: «Кітапханашы қайда? Кітапханашы жоқ», — дейді. Жоқ, автоматтандырылған. 2004. Төртінші жылы. Сондықтан мына кітапханашылар, учетчиктер, мысалы, тауарды алды, тауарды берді, тауарды алды, тауарды берді. Мына BI Group, басқалардың да жарнамасын жасап қояйын, мысалы. Қазір өздерінің нелерінде, құрылыстарында көп нәрселерді сол осындай автоматтандырылған неге беретін болды. Құрылысшы келеді, заявкасын тастайды, өзінің ана ID карточкасы бар, нелерді беруге бастайды оған керекті құралдарды, Ешкім еш саймандарды. нәрсе ұрлай алмайды. Енді Үйіне алып кете ұрласа алмайды. да нақты жазылып қояды осындай Иә. кісі осындай уақытта. Қазір осындай нелерге қатты көшіп жатырмыз. Мен жаңа жасты бекер сұрамадым, байқасаңыздар, нақ сол жердегі адамдардың жасы енді бір 50 плюс, көп жағдайда үлкен кісілер жұмыс жасайды. Біз сонда бір поколение адамдар, мысалы, жұмыссыз қалады деген қорқыныш жоқ. Ең үлкен қауіп қатер сол. Мына жасы әсіресе 50-ден астам адамдарға ең үлкен соққы солар келеді. Ең үлкен соққы солар келеді. Ең жаманы Олар, мысалы, әлі жас қой, былай қарасаң. Иә. Қатты біз бұрын айтатынбыз, 50-дегілер уже кәрі деп, иә. Қазір 50-дегілер өте жас қой. Иә. Мысалға, қазір анау, әсіресе бұл тенденция карантин келіп, мына пандемияның ситуациясында мұғалімдердің кейпінде анық көрінді, байқадыңыздар ғой, иә? Қай мұғалім жас болса, сол тез іліп кетті. Иә, Zoom тез үйреніп болсын, кетті, Google Meet'ті болсын, Skype-пен Иә, иә. тез игеріп, сосын сабақтарды тез беріп кетті. Сабақтарын тез тез слайдқа алмастырып, онлайн форматқа ауыстырып. Ал үлкен апайлар ол сол оқушылармен бірге аузын ашып, жаңағы енді қайттым, ойбай, WhatsApp бола ма деп біраз абдырап қалды. Сондықтан да, иә, бұл үлкен кісілерге біраз соққы болады. Өте көп адамдар звондап маған, сол жасы келген ұстаздар. Мен оларға сол біздің платформамыз арқылы адамдарды тауып беріп, репетиторлар кәдімгідей ақша төлеп Ұстаздарға үйретті. Иә, цифрлық сауаттылығын кәдімгідей ақша төлеп, дайын болды ақша төлеуге. Отырып оларға кәдімгідей қарапайым сондай мына Zoom-ды қалай қосу, нені қалай қосу, Microsoft Teams, сондай дәрістер берілді мысалы. Жаңа мамандықтарды таңдауға келгенде жынысқа бөліп айта аламыз ба? Мысалы, бұл мамандық қыздарға көбірек жарасады. Немесе қыздар бұл мамандықты жақсы алып кете алады, яғни бейімделген деп. Ең қызығы, автоматтандыру мен цифрландыру әйелдерге, қыздарға, қыз балаларға үлкен мүмкіндік береді. Яғни бұл теңдеуші Соны айтсайшы. теңдеуші фактор болып шыға келеді. Қазіргі таңда қарасаңыздар, неге десеңіз, бұрын мына осыдан 200 жыл бұрын қарасаңыздар, Мынадай түсінік бар ғой, саясат, Қара мойындайықшы, күш қой, қара күш. кейбір отбасында мынадай: е, ол қыздың таңдайтын мамандығы емес Емес, жоқ. Немесе Өкінішке е, орай ол сол ұлдың таңдайтын парадигма- мамандығы емес деген сол сияқты. стереотипті бұзу керек. Міне, Қазіргі мен оны таңда бекер айтып отқан жоқпын, әлі күнге дейін бар ол. Және қарасаңыздар, ең Немене IT дейді дейді мынау. Қазір ең Мысалы. үлкен компаниялар, Гуглдан бастап, Фейсбуктан бастап, олар көбінесе қыздарды алғысы келеді. Неге десеңіз, мына код жазу, программалау, зейінділік. Фантазия мүмкін. Жоқ, әйелдердің өздерінің ерекшеліктері бар екен, басымдықтары бар екен, иә. Неге десеңіз, зейінділік, бір нәрсені отырып Ұқыптылық қадағалау, мүмкін. ұқыптылық әйелдерге бәсеке қабілеттілігін береді. Яғни қазіргі таңда мына қарасаңыздар, кез келген мына соңғы бір 5 жылда Google Tech for Girls, кішкентай қыздарды алады да. Менің өзімнің кішкентай қызым, үлкен қызым Иә, білемін. барып ана сондай конкурсқа, көп сондай конкурстар қазір өте көп дүние жүзінде. Ең Африкаға барады, Азияға барады. Неге десеңіз, қыздардың мына бағдарламалық, цифрлық технологиялар қабілеттері өте жоғары екен, кәдімгідей жоғары екен. Сондықтан цифрлық технология мен автоматтандыру қазір былай теңдеуші фактор деп айтуға болады. Мақсатты түрде балаларыңды осы саланы таңдауға итермелейсіңдер ме? Мен өзім итермелеймін, мысалы, жеке басым. Тимур? Үш баланы да қазір мен қазір Тек қана сонымен? Тек қана- Каратэсі бар, футболы Жоқ, бар. тек қана емес, бірақ мына цифрлық Бірақ сауаттылыққа мен қазір, бірақ биыл мен қатты қуандым. Осыдан 5 жыл бұрын, жыл бұрын бастадық біз бәрі кәдімгідей Иә, иә, иә. бағдарламалар Байқаймын, курсына, оқыдым мен. алгоритмикаға, робототехникаға отырғызып, әрқайсысына ноутбук сатып алдым кішкентай кезінен әрқайсысына. Басында сол ана өзінің ана мәңгі дилеммамыз ғой: кішкентай бала ұялы телефонды алайық па, алмайық па, ерте берейік, бермейік. Өкінішке орай, міне, пандемия сол сұрақтардың бәрін шешіп тастады. Енді ноутбугі болмаған, өз электрондық поштаны Сұрап ашпаған, жүріп, жалынып жүрген баланың бәрі автоматты түрде ноутбугі бар. Енді оларға өзіміз барып, жүгіріп сатып алып, отырғызып, Ең қызығы, олар біледі ғой қандай ноутбук сатып алу керек екенін. Интернетіміз қосып қойып отырып, иә, бала, оқы, не істейміз? Сондықтан бұл дилемма, өкінішке орай, шешілді. Иә, иә. Мына қазір Netflixте сондай бір жақсы деректік фильм шықты, Social Dilemma деген, иә, әлеуметтік дилемма. Дәл осы мәселені айтады. Енді сонда көп сарапшылар айтады, өкінішке орай дейді, иә, бұл зиян келтіруі мүмкін балаларға кішкентай кезден көздер, бірақ дүние өзгергенде, заманның талабы өзгергенде, цифрлық сауаттылық ең негізгі сауаттылықтың түріне айналуға бастады. Бір екі үш саланы айтып кетейінші, сосын қосып қоясыз ғой. Медицина саласы. Бүкіл үкіметтер мына пандемияның кеселінен бір көздері жетті. Иә, иә. Медицина саласында қызметкерлер аз. Олардың жалақылары төмен. Қазіргі таңда мына бүкіл үкіметтер осы медицина саласына үлкен қазір инвестициялар құйып жатыр. Әсіресе міне бірнеше мамандық, эпидемиология, вирусология, осы салада мамандықтар мүлдем аз екен. Қазақстанда, өкінішке Өте орай, дұрыс айтасың, иә. 2013 жылы мына кафедралар жабылып қалыпты, өкінішке орай. Қазіргі таңда мына кәдімгідей мына эпидемиологияны білетін, математикалық модель жасай алатын адамдар жоқ екен бізде. 2011 жылы шыққан бір «Пандемик» деген кино атақты, соны қазір бәрі көріп жатыр. Сонда ана негізгі бір кейіпкер өліп қалады, ол бейшара, бірақ ана қыз, бірақ бір қалаға келеді. Қалада мына әкім отыр, басқа сол мәслихаттың депутаттары отыр, сенбейді не. Сонда ол былай бір не алады да, тақтада айтады: «Мінекейіңіз, мына модель былай, мына жерде бірінші күні осынша адам өледі, сосын былай, былай, былай». Иә, иә. Сондағылар Прогрессті көрсетеді. Иә, яғни математикалық модель, математикта, математиканы жақсы болса да, қазіргі таңда эпидемиологияны ғылыми түрде зерттейтін үлкен бірнеше қатар мамандықтар пайда болады. Және генетика мен биотехнологиялар саласында, неге десеңіз, мына вирустардың өздерінің генетикалық кодтары өте күрделі екен. Қазіргі таңда мына ковидтің бірнеше өздерінің түрлері бар, мутацияға жатады екен. Осыны зерттейтін бізде өте аз сарапшылар, мүлдем өте аз. Сондықтан осы саланы да, балаңыз медицинаға жақын болса, Осы салаға көбірек ден қойыңыз. үлкен тапшылық болады, сұмдық тапшылық дүние және де өте жақсы ақша табады. Қазір қарасаңыздар, өңірлік, әсіресе ауруханаларда тапшылық, мамандар аз, әсіресе жас мамандар, терапевт 800-900 мың теңгеге дайын төлеуге бас дәрігерлер, анестезиологтарға. Неге десеңіз, ондай сирек мамандар аз және өңірлерге бармайды. Менің жас бір нем бар, жиенім бар, қазір Талдықорғанға кетіп қалды. Кәдімгідей қазір үлкен ақша, Астанадан да көп ақша алып жатыр қазір, жалақысы өте жоғары. Келесі сала — тасымалдау және логистика саласы. Неге десеңіз, пандемия мынандай бір қызық нәрсені көрсетті: көп Қызық екен, мен жойылатын мамандық па деп Қараңыз. ойлаған едім. Көп компаниялар онлайнға кетіп қалды. Яғни неге десеңіз, өздерінің бизнес модельдерін өзгертіп жіберді және көп адамдар да психологиялық тұрғыдан үйреніп қалды. Онлайн заказ беру, тамақты онлайн сатып алу, киім кешекті онлайн сатып алу, кез келген нәрсені онлайн сатып алуға әбден кәдімгідей үйреніп қалды. Қазір міне, қазір нарықта қарасаңыздар, Глово, Wolt секілді мына Тасымалдаушы. Яғни кез келген тауарды, кез келген қызметті бір жерден алып, оны екінші жерге апару. Жеткізу, Жаяу болсын, великпен жеткізу. болсын, маңызды емес. Ал мына бүкіл процессті ұйымдастыру — ол өз бетімен ғылым. Былай қарасаңыз, supply chain management деген үлкен бір ғылым бар. Қазір осы саладағы мамандар, көресіздер, келесі 3-5 жылда өте үлкен тапшылыққа ие болады. Және ауыл шаруашылықты айтып кеткім келеді. Неге десеңіз, дүние жүзінде пандемияның кеселінен мына қалыптасқан қалыптасқан жүйе қазір күйреп кетті, бұзылып кетті. Яғни бұрын етті, мына банан жақсы мысал. Бізде қарасаңыздар, банан ең сапалылар Эквадор деп жазылып тұрады. Эквадордан келеді, сосын Филиппинден келеді, сосын Түркиядан, нелерден келеді, теплицалардан келеді, арзандары, жақсылары. Бірақ сонда қарасаңыздар, енді Эквадордан келе алмай қалды да. Қандай әке екені де көрініп тұр, иә. Иә, келе алмай қалды қазір Эквадордан да, Филиппиндерде де. Қазір мына түріктер қатты бізге не істеп жатыр да, Иә, иә. нелерді. Анау атақты Инстаграмда не бар ғой, жас аспаз, жас, жап жас жігіт. Иә, иә, Соның түрік. соңғы Инстаграмын қарасаңыздар, типа үлкен дәу теплицаның ішінде банандарды кесіп жүр да, кәдімгі мындай зон, былай несі бар, пышағы бар, шақ деп кеседі де, мына үлкен бананның несімен кетіп бара жатыр. Сонда қарасаңыздар, мына бұрынғы ауыл шаруашылық өнімдерді жабдықтайтын жүйе бұзылып қалды. Қазір өңірлік жүйелер құрылуға басталды. Сол өңірлік жүйелерде енді жаңа мамандықтар пайдаға шығуға бастады. Ал Қазақстанда дәстүрлі мамандықтардың өздерінің үлкен тапшылығы бар: агрономия, ветеринария, әсіресе генетика мен биотехнологиялар саласы. Неге десеңіз, бізде шығарылған ауыл шаруашылық өнімдері, өкінішке орай, халықаралық стандарттарға сай емес. Мына Ақмаржан деген күріштің, мысалы, сорты бізде 50-60 жылдары шығарған селекция деген селекционерлер өте аз бізде. Ал Қытайда, мысалы, әр ай сайын 20 жаңа күріштің түрі шығады. Олардың селекция мен генетика деңгейлері қазір өте қатты өсіп кетті. Сондықтан осы салада үлкен инвестициялар құйылады. Мысалы, Еркін Татишев, білесіздер. Ет саласы, тұқым иә, иә, саласы. Тайсон Групп деген ең үлкен ет шығаратын АҚШ-тың қазір компаниясымен келісіп, 2,5 миллиардтан жуық үлкен мына ет комбинаттардың желісі құрылады Қазақстанда. Казбиф, иә. Казбиф емес, ол басқа бір Тайсон Групптың несі. Осы үлкен жобаға қазір сұмдық көп мамандар керек болады келесі 5-10 жылда. Әсіресе сол селекция, ветеринария, және де мынандай өте перспективті мамандық, ол ауыл шаруашылық саласындағы қауіпсіздік, яғни мына кез келген етті сақтау, шығару, оның өздерінің стандарттары бар. Сол халықаралық стандарттар өте жоғары, экспортқа шығару үшін сол стандарттарға сай болу керек өніміңіз. Сол қауіпсіздік, мына food security деген пәле бар, яғни Азық-түлік. Азық түлік қауіпсіздігі, оның өздерінің сұмдық неше түрлі стандарттары бар. Ол осы салада бізде мүлдем өте аз. Сондықтан мына біздің үлкен жобамыз, мінекейіңіз, мәресіне жетіп жатырмыз, жаңа мамандықтар артық. Қашан ол барлығына қолжетімді болады, сіздің жобаларыңыздың? Келесі айдың басында, Алла жазса, үлкен ашық презентациясын жасаймыз, бүкіл каналдар арқылы, бүкіл бұқаралық ақпараттар арқылы таратамыз. Және еңбек.kz, бұл Білім министрлігінің ресми сайтында. Еңбек министрлігі. Еңбек министрлігінің сайтында, кешірім сұраймын, еңбек.kz/атлас сайтында бүкіл жаңа мамандықтар, 350-ге жуық жаңа мамандықтар, Қазақстан еңбек нарығындағы өзгеріп жатқан мамандықтар, өліп жатқан мамандықтардың тізімі бұқараға ашық болады. Жариялайтын боласыздар, иә? Жариялаймыз, жариялаймыз. Кез келген адам, кез келген азамат сол сайт арқылы өзіне қызықты ақпарат таба алады. Жігіттер, рахмет уақыт бөліп келгендеріңізге. Біріншіден, өте керекті мәліметтер айтылды, мағлұматтармен бөлістіңіздер. еңбек.kz/атлас, осы сайтында барлық ақпарат болады. Құрметті ата аналар, өте пайдалы ақпараттар, сондықтан сол сайтқа кіріп, танысып шығыңыздар. Біз хабарымызды аяқтаймыз. Арнаға жазылуды және де қоңырау басуды ұмытпаңыз.